Ақтауда бақ қызметкерлері мен баспасөз хатшыларына арналған 6 модульдік оқыту бағдарламасы басталды. Соның алғашқысы Қазақстанда факт-чекинг мәні мағынасы мен құралдар тақырыбына арналды. Мақсаты жалған ақпаратпен күресу, құрылымын талдау және факт-чекинг тәсілдерін меңгеру. Тренингті республикаға танымал медиа-тренер Жансерік Тілеухан жүргізді. Ол көпшіліктің сұрауы бойынша журналистика саласындағы жасанды интеллект мүмкіндіктері мен пайдасы және зияны туралы мол мағлұмат берді. Айта кетейік, 6 модульдік оқыту бағдарламасы 2 айға жалғаспақ. Неге біз факт-чекингтен бастадық? Өйткені бүгінгі таңда пропаганда, халықтың эмоциясымен ойнау, жалған ақпарат тарату, әсіресе WhatsApp желісінде негізсіз әңгімелерді жиі тарату, дүрбелең туғызу мәселесі өте өзекті. Қазіргі мына кез келген адам енді сол коммуникациялар қолдану арқылы халыққа жалған ақпарат таратады, ал дәстүрлі бақ өкілдері өкінішке қарай сол азаматтардың артынан жаңа теріс ақпаратты жоққа шығарып үлгермей жатады. Сондықтан ең алдымен осы фейкпен жұмыс, жалған ақпаратты анықтау, талдау, онымен қарсы күресу.